Халық айтсын арнайы жобасының желмаясы Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданы Төле би ауылына жетті. Алматы облысы халқының 84% ауылдық жерде тұрады. Республикадағы ауыл шаруашылық өнімдерінің 9% осы аймақтан шығады. Солай бола тұра, Алматы өңірінің де өзіне тән біркем дүниесі жетіп артылады. Көп балалы отбасылар мен жастардың баспана ала алмайтын қиындығы, жастардың Алматы қаласына жаппай кетуі, ауыз су мен газ жетіспеушілігі, Қонаев қаласында жалға алатын пәтерлердің күрт қымбаттап кетуі секілді түйткілдері бар. Күнгейдегі өңірдің күрмеулі түйіндерін халық айтсын. Параттай қатар жүретін жетістік пен кемшілікті халық айтсын. Азық-түліктің бәрі қымбат, ұн да қымбат, ет те қымбат. Мысалы, бидайдың отаны Қазақстан, бірақ ұн деген қымбат. Шетелдің бағасынан артық қылып алып жейміз біздер. Сол мәселелер, азық-түлік қымбат. Жеміс-жидек жеуден қалдыңыздар ма? Жеміс-жидек деген түсімізге де кірмейді. Айтып қоя берейін енді оны. Құдайдан жасырмағанда адамнан жасырмай қояқ. Бұйырғанда жейді, бұйырмаса жоқ. Тапса жейді, таппаса жоқ. Қарапайым ауыл халқы жиі киіне ме жаңа киімге? Аз киінеді. Аз, көп балалы үйлерде жоқ десе де болады. Мысалы, мұсылмандарда бала көп. 6 бала бар, 8 балалар бар, 7 балалар бар, жоқ. Бірінің көнесін бірі киіп мектепке келіп жүр. Сол жағдай. Оны енді қайдам санатса, енді айта-айта оны шаршадық. Айта-айта алтайды жамалапан қартайды деген біз болдық. Айтып-айтып қалып атырмыз әркімге. Әкімге де айтып атырмыз, барлығына да айтып атырмыз. Енді білмеймін. Аманаттан үмітіміз не қылса, жанса, оны да көрерміз. Осы біз аманаттан басқа партия келдіңіз елге? Келген жоқ, не қылсын келіп. Біз ғана ма сол? Иә, сіздер ғана бірінші келіп атқан. Жақсы апа. Мәселе осы қымбатшылық қиын болып жатыр балам. Барлық нәрсе керек, қазіргі жастар түсінбейді, кішкентайлар түсінбейді. Ал дейді, сен жеткізе алмайсың. Пенсияны алам, или зарплатаны алса әкелерік, бір аз уақыт қана жетеді, болды, бітті. Соны кішкене сол қымбатшылық өте қиын. Күннен күнге өсіп жатыр цена. Ну, до какой степени можно болды ғой, енді кішкене тоқтатсын, бір цена болсын. Вода проблема, что там в горах все земли забрали, блин, и все себе воду тянут. Без разрешения, без ничего. Аким куда смотрит? Аким с этой проблемой ходит, ругается, воюет, не знаю, может выиграет. А так Аким у нас нормальный, хороший. В Алматы за горячую воду дешевле платят, чем мы за холодную воду платим. Это во-вторых. Откуда это берется? Вы спросили? 100 раз спрашивали, уже раз 5 были собрания сход села. Всегда обещают нам понизить цену, но наоборот повышают. Дальше, вода грязная. Построили санаторий вверху, мойку сделали. Всю воду половину у нас забрали. Теперь у нас летом вообще, кто вот низ еще вода у нас есть, вверх мы без воды сидим. В-третьих, положили асфальт. Асфальт положили некачественно. Тонкий слой. Все улицы, вы посмотрите, выбитые, даже те, которые только положили. Вот школу положили асфальт осенью. Пройдите по этой дороге. Она уже выбитая. Осенью положили уже 2 или 3 ямы. Түнгі сағат 4-те тұрдым. Енді су ішкім келді, барып қарадым. Су жоқ. Су болмады. Резко шығып, су қатқалмады ма деп 4-те группаға жаздым. Жоқ, қатқан жоқ, сөйтсе жоғарыдан су қатып қалған екен. Су болған жоқ. 25 градуста. И что мне не нравится, вот перед пенсией вода идет без проблем. Без проблем идет вода. Потому что будут деньги собирать. Вот это нюанс никто не говорит же. Потом, как пенсию получат люди, через в течение 5-6 дней, раз в 3-4 дня, каждый день днем воды нету. Я развозку делаю, приезжаю, там намаз читаем, хочу помыться, подмыться, коротко, да, вот. Это же по факту, да, все реально. Ну, вот эти проблемы надо решить. Тасыйт, но біздің көшеге сенбесеңіз, мына жерде машиналар тұр. Қазір данный момент тасып жатыр. Флягпен тасыйт, аппарат сол жақтарға қояды. Мысалға қазір бұйырса ертең жаназа намаз оқылады мына жерде. Су жоқ, мысалы флягпен тасыйт. Мешітте дәрет алатын су жоқ, мысалы қазір данный момент. Егер біреу алыстан келетін болса, мысалы сіз келдіңіз, дәрет алғыңыз десе су жоқ. Екінші проблема газ. Тендерді біреуге берген, акимат келіп айтты. Осы өткен жұмада. Бірақ ол, короче, Құдай білет қашан болатын.
үкіметтен, бізде жастар вообще жұмыс істемейді үкіметтің жұмысында, потому что айлық аз. Бізде де күн көріс, только поле, жер егеді, содан ақшасын табады, күнін көреді. Қарапайым халық еңбек етуге дайын ғой. Иә, конечно, әрине. Әлгі шенеуніктер жөндесе бәрі. Иә, бәрін жөндесе, конечно, жұмыс жақсы бағдарлама ойлап тапса. Жастардың атына не айтасың? Сол жағалауда отырғандар Астанада. Мен айтып барайыншы. Не айтайық енді? Главное осы жұмыс қой. Не деп айтасың жастарға айтшы? Жастарға главное жақсы жұмыс орындарын берсін, айлықтары кішкене көбірек қылсын. Кеше жұмыс предлагать етіледі, мысалға, үкіметтің жұмысын 120 мың теңге. Жастарға жете ма? Ол бойдақ болсын, үйленсін, үйленбесін, ол жетпейді. Ол 100%. Сол кішкене жақсы бағдарламалар ойлап тапса. У нас в поселке идет цивилизация на подъем. Идет, как сказать, мы то, что ожидали, потихоньку мы поднимаемся на уровень цивилизации. У нас, слава богу, если вы сейчас в поселок проедете, увидите, да, проедете, увидите, освещение 100%. Школа строится, старые школы, все учатся, все нормально, в поселке хорошо. Проблем нет? Проблемы вот с этой стороны нет. Зейнетақыңыз қанша? 74 мың. 74 мың. Иә. Енді ауыл тұрғыдан өтіп айтыңыз, ауылда, Алматы облысында ауылда, Қазақстанның азаматы 74 мың теңге өмір сүре ала ма, жоқ па? Сүре алмайсың. Сүре алмайсың. Кредит аламыз, жетіспейді. Зат қымбат бәрі. 1 кило еттің өзі 2700 теңге тұрады. Кило алып аламыз етті. Солай. Бұрынғыдай анау әуелдегідей жаңағы қазан асты бір сиыр сояды. Жоқ, ондай жоқ, қалды бұл, қалды. Қой сойып жесең зор, қой. 2 кило ет жесе, онда Құдайға шүкір дейміз. Айда 2 кило ет алса, 2 кило ет. Соған да шүкір. Жоқ қой, бақа еткен жер жоқ. Бақа еткен жер жоқ. Ауылды ішінде баға алмайсың. Жазда хотя бы мынаяққа жібереміз. Бір 100 метр бұлай, 100 метр. Анаяқтан не мал мақылама. Бәрі огород салып жатыр, үй салып жатыр. Енді ана өткен жылда 300 бас мал бағылатын еді. Биылғы жылы 150 бас бағылды ғой. Содан есаптай бер халықтың төмендегенін. Кетіп жатыр. Кетіп бәрі сатып жатыр. Еллерге жер жоқ, малды баққан жер жоқ. Çöp çapkan жер айтың жастар. Өзіміз жерлер бәрі сатып жіберді ғой. Городская сатып алған анера трактор. Бәрі барсаң анаяққа, ой менің жерім міне. Бұрыннан мал бақып жүрген тау ғой мынау. Құдайым берген тауда малды бағам, сен үйді салма. Бұраулар анаяқтан алма отқазып жатыр тауда. Мал бақып жүрген жерде. Ондай болмайды ғой. Приехали, там купили в горах. И всю нашу воду вот они забрали. Вот у нас проблема в поселке, с водой проблема. А как у нас? Вот. Олигархи там забрали земли и все. Ну, богатые люди, у кого есть, забрали всю гору, и скот пасти негде. То же самое. Бір мәселе қарасам, Қазақстанның бүкіл ауылына ортақ екен, және жұмыссыздық мәселесі алынды ғой. Жастар кеше мен барып жатырмын, солтүстік Қазақстандарда барсақ, көшеде жүрсек, бір жас адам таппаймыз. Неге? Өйткені бәрі оқуын бітірген, мектеп бітірген, жоғары оқуына түспесін, қалаға көшіп кеткен, сол күйі оралмаған. Өйткені ауылда үміт жоқ. Журналист болғасын мен арнайлап ақпарат іздедім, осы Алматы облысында халықты не алаңдатады деп. Сөйтсем, мынадай дүниелер бар екен. Әсіресе мына осы биыл қаңтар айында, осыдан бір ай бұрын, Шамалғанда қателеспесем газ бағасы қымбаттап кетіпті. Газ бағасы қымбаттаған, халық митингке шыққан, наразылығын білдірген, салдарынан шенеуніктер білеміз ғой, біздікілер қашанғыдай соққы ішек жарылғанда ғана жұмыс істейді, бір жерде проблема шықса жүгіріп барады, сол жерге алдын ала шешу деген жоқ. Сол нәрсе айтылған екен. Бұдан бөлек жолдың сапасы өте нашар екен Алматы облысында, және ең сұмдық мәселе Алматы облысы мынау жол апатының, жол көлік оқиғасының саны бойынша Қазақстанда 2-ші орын алады екен. Бірақ сол жол көлік оқиғасынан қайтыс болғандардың саны бойынша Қазақстанда 1-ші орында тұр екен. Алматы облысының Іле, Жамбыл, Еңбекшіқазақ, Қарасай, Талғар аудандарында және Қонаев қаласында 3 ауысымды оқытуды жою үшін 68 мың орындық жаңа 63 мектеп салынады. Еңбекшіқазақ ауданындағы Төлеби ауылында, Қарасай ауданындағы Бұлақты және Долан ауылдарында бейімделген мектептердің орнына 2800 бала сауат ашатын 3 жаңа мектеп салдыруға Аманат партиясы күш салады. 39 білім беру ордасына күрделі жөндеу жүргізіледі. 270 балабақша ашылады. Онсыз өмір жоқ, вот именно, оны біз халықтың өзі соны шығарады. Халықтың өзі соны шығарады. Параны өзі шығарады. Оған қажет емес оған пара.
барсын, айтсын, десін, бәрін жасасын. Бірақ пара бермесін. Өздері жасайды оны. Үлкен кісілер ан жақтан жасап отыр ғой негізі ше. Негізі сол проблема. Үлкен кісілерге не істейік айтыңызшы? Енді оның орнын ауыстыру керек қой. Қазір көп депутаттар мен былай жасаймын деп тұрған депутаттар бар. Енді соны жасаса егер, іспен көрсетсе, бізге дәлелдесе. Ауызбен айтудың қажет жоқ негізі. Ауызбен барлық адам айтамыз, мен былай жасаймын деп, бірақ оның вообще несі жоқ. Сасышыны жоқ. Жапамыз деді, 3 жыл болды маған Аким Абиш жатырғанын. Мен осы жерде охранда істеймін. Айтып жатырмын, еш нәрсе жоқ. Қарайдыған жоқ. Пустой болсын. Сөйлейді бәрі, жасайдыған адамдар жоқ. Сайланғанша сөйлей ме күштетіп бәрі? Иә, сайлау кәдер сөйлейді бәрі жақсы. Сайлау болғаннан кейін бүгін шүкір ай. Болды, бітті дейді жұмыс. Қымбатшылық елде шулап жүрді, жұмыс жоқ деп, қымбатшылық деп. Қалай толады көңіл? Құрып отырады, заңды қабылдайды, керек емес. Халыққа керек заңды қабылдамайды да. Тек өздеріне керек заңды қабылдайды. Болды, соның міне бітті шаруасы ел. Шулап жүре береді, жылап бияқта. Біздің ауылдың бір ерекшелік жері, біздің ауылда 8 дүкен болса, соның біреуі де ішімділік сатылмайды. Соның несі, жастарымыз бәрі оқыпты, жұмыс істейді, қылмыс жоқ. Вообще 0% десеңіз де болады. Көшеде қисаңдап жүрген адамдарды көрмейсіз. Наркомания деген жоқ, Аллаға шүкір бәрі. Үйге енді қонақ бірдеме құда жекжаттары кеп қалса, сол басқа ауылға барып, Түргендегелден ауылға барып, 3 километр жерден сөйерден алып келеміз ішімділіктерімізді. Бұлай көшемізде бәрі тыныш, Аллаға шүкір. Құрметті көрермен, біз ауылда дүкенге келдік қой. Мінекей мына жерде біздің суретімізде тұр екен кандидат ретіндегі. Жалпы дәл осы ауылда ақсақалдар айтып жатыр, мүлдем ішімдік сатылмайды, алкогольді ішімдік мүлдем сатылмайды дейді. Енді анық-қанығын біз қазір дүкеннен сұрап көрейікші. Рас па, жоқ па? Сәлематсыздар ма? Сәлематсыз ба? Бір нәрсе сұрайыншы. Жаңа ауылдың ақсақалдары айтады, осы ауылда ешқандай алкоголь сатылмайды дейді. Сатыла ма алкоголь жоқ па дүкенде? Жоқ, сатылмайды. Мүлдем ба? Сатылмайды алкоголь. Люди просят там алкоголь? Просят, спрашивают, но мы не продаем. Сельчане же знают, что не продается, да? Да. Приезжие просят, да? Люди. Не знаю, вот я же не знаю всех. Спрашивают, но у нас нету алкоголя. Подпончиков не продаете? Нет, вообще у нас нету алкоголя. Көп рахмет. Алла сендерді сақтасын, Алла мемлекетімізді, халқымызды сақтасын. Алла Тағала дұрыс жолда жүруді. Сіз айтқан сияқты Алланың жолында жүру, әділетті болу, мәдениетті болуға өте тілейміз. Өте Алладан жалынамыз. Алла нәсіп етсін біздерге, саман болайық, халқымыз, мемлекетіміз гүлдесін, байлығы көбейсін. Алла dürüst adamlardı, sözlerini ötkür kılsın. Hasbunallah ve nimel vekil, nimel mevle ve nimel nasır. Ya Rabbi sen kabul et ya Rabbi. Вообще, Cumus istev gerek. Ne gerek? Var, Cumus'ta var, suda var, her bir şey var. Toka oğan karav gerek. Cumus istev gerek. Kazakistan, hani 141 alan. No, benim pensiyam az. Minimal yani çıktım. Ben razıyım Kazakistan'ımda. Bunda östüm, bunda büyüdüm. Babalarım da bunda büyüdü. Алматы облысындағы фокус топтардың сауалнамасы негізінде ұнамды депутат бейнесі анықталған. Алматылықтар үшін ең ұнамды депутаттың бейнесі ол қарапайым адамдармен сөйлесе алатын және халықтың проблемаларын оң шеше алатын өз ісінің маманы және халықтың ішінен шыққан азамат болуы керек. Мұндайда Хакім Абайдың жақсы болсаң жарықты кім көрмейді, өз бағаңды өзіңнен кім сұрайды дейтін даналығына иек арттым. Асылында әлгі параметрлерге сайымыз ба жоқ па, халықтың патша көңіліне аманат. Ендігі бағытымыз Жетісу облысы. Қай қиянға барсақ та, қаймана қазақтың датын, ізгі мұратын халық айтсын.